Қала әкімінің энергетика және инфрақұрылымды дамыту басқармасының басшысы Боранбай Болатбеков алдайдағы индикаторлардың орындалу бойынша есеп берді. Шымкент қаласын электр қуатымен қамту көрсеткішін биыл 98%-ға жеткізу жоспарға қойылған. Бұл мақсатта 5 елді мекен Жаңаталап, Достық, Тұран, Нұртас, Сәуле шағын ауданында және Бозарықта 1 қосалқы станция, Ақжар 110 киловатт қосалқы станцияларында құрылыс жұмыстары аяқталып пайдалануға беріледі. Ал ынтымақтағы қосалқы станция Нұрсат, Қайнарбұлақ, Батыс, солтүстік, Саяжай шағын аудандарында құрылыс жүруде. Келер жылы аяқталады. Нәтижесінде 2023 жылы қаланың электр қуатымен қамтылу деңгейі 100%-ді көрсеткішке жетеді. Алғашқы жарты жылдықтағы жұмыстар нәтижесінде Ақжардағы қосалқы станциясы жұмысы 97%, Сәуле 97%, солтүстік, Саяжай 88%, Достық 80%, Жаңаталап 67%, Тұран 2-3 64%, Батыс 56%, Нұртас 50%, Қайнарбұлақ 45%, Бозарық 45%, Нұрсат 33% орындалған.